Қайырлы таң достар, бүгінгі влогты бастайық. Мен қазір сабаққа бара жатырмын. Сағат 8 болды ма уже, сондай үйдала жарық болып тұр. Ура, күн келатыр. И жақында наурыз да болады. Бүгінге күшті пландар болады, күшті видео түсірік деп жатырмыз. Сол үшін сіздерге бізбен бірге болыңыздар. Қараңыздар, бүгін 18 март, ал бізде болса мынандай болып тұрғай қар. Сіздерді де қарма. Бізде қазір торт әкелген болатынбыз, бір кластасымыз соны жіктеп жатырмыз. Қаншаға? Влог бар ғой. Мен влог түсіріп жатырмын, атак. Ребята, қойыңдар да. Бізде қазір қоңырау, өзіміз сеніміз. Біз қазір кетек деп жатырмыз. Обязательно антисептикті ұмытпаймыз бір қолмен. Короче, достар, мен қазір Хансадан сабаққа бара жатырмын. Және де шашымды көрсетсеңіздерге болады, осындай бұйра болып тұр, күшті болып тұр. Мен кеше сағат 1:30-ға дейін осыны жасап жаттым. И жаман қатты ұйқым келіп кеткен болатын. Бірақ бәрі де жасадым, потому что біз бүгін бір подругамыздан Алекеміз туған күніне жасайын деп жатыр. Сабақтан үйге қарай қайтып келе жатырмын. Уже мына жақта күн түсіп тұр кішкене болсын. Ал достар, мен уже біттім оянып, ағылшынға барам ба бармайын ба білмеймін деп, соған баратын болып шештім. Біз сағатты ерте бастайтын болдық, 1:30-да бастайтын болдық, негізі 2:00-де бастаймыз ағылшында, сөйтіп 3:00-де бітетін, бірақтан жүрге баратында байланысты, мен кішкене ертерек қылып, сағат 1:30-да баратын болып шештік. Короче, мен деген отырмында сөйтем, есіме түсті, что мен ағылшынды жасамаптым. Қазір енді мынау жерді берген еді, осы барлығын жасау керекпін қазір. Достар, мен сіздерге ағылшынға сумкамды қалай толтырып, қалай баратынды көрсетсем қазір ағылшынға. Сен финал, кітап емес, осындай еңбекпен жазамыз, әпкелер өздері шығарып келеді, и сөздік бар. И все, болды. Короче, достар, мен уже ағылшынға келе жатырмын, бірақ мен қалды ағылшынға, және де мен уже жетіп қалдым. Қазір ағылшында да кішкене түсіре алсам түсіретін боламын сіздерге. Ал мен сақтама ағылшынан енді қазір үйге бара жатырмын. Тез-тез үйге бару керек негізі. Сол үшін бұлжырамай, тез-тез жүріп бара жатырмын. Мен еще бағана ағылшынға баратқан кезде мен бұлжыра жүргенмін ғой. Әлі 10 минут бар ғой деп ше. Сөйтсем уже 1 минут қапты. Қарап қалсам. Ал достар, болды, біз подругамыздың туған күніне байланысты отырмыз. Мінекей біздің лук. Осылай киініп алдық. Енді қазір біз шығатын боламыз уже. Қыздар барлығы жиналып. Біз қазір торт кесіп. Ана жерде барлығы билеп жатыр, біз әлекеміз кішкене шығарып тұрған болатынбыз. И күшті өтіп жатыр, негізі қызық болып жатыр, билеп, тамақ ішіп, сөйтіп алдық. Барлығы бітті, уже кеш болып кетті. Қазір қайтайық деп жатырмыз. Киініп. Күшті болды, күнімізді күшті өткіздік, кешімізді десек те болады. Короче, біз уже үйге қайтпай жатырмыз. Сағат уже сағат 8 болды, по-моему, уже, иә. Кеш болып кетті, и біз автобуспен қайттық, автобус жүреді екен. Так что вот, қазір уже үйге келе жатырмыз. Қазір мен оқу жүрсін өрегін бетіме. Бізде сосын достар, каникул, прям сол каникулды өте көп күттік. 3.90, ең ұзақ 90. Бірақтан тез ақ өтіп кетті ол 90-да. Енді ұнатын болам, және 10 күндік демалысты сіздерге көп видео салуға тырысамыз.
ертеңде бізде көп план, сондықтан да сіздерге барлығын түсіруге тырысатын боламыз. Қазір мен 10-15 минут осы масканы алып сетерамын. Енді мен масканы шешіп біттім и все. Тыңдай жақсы ұйықтай берсек болады. Барлығыңызға қайырлы түн. Ал баршаңызға достар, қайырлы таң. Мен, короче, қазір мектепке бара жатырмын. Және Хансен де мектепке бара жатырмын. Короче, мен мектеп формасын кидім, чтобы бізді анау күні Инстаграмда айтқан болатынбыз. Видеоролик түсіріп жатырмыз деп, соны екінші орнаған болатынбыз. Соны қазір бізге директордың өзі табыстайтын болады. Вот соған бара жатырмын. Сосын шашымды өріп алған болатынмын. Шашым жабысып, басыма, короче, басым бітіріп тұрған сияқты. Короче, бірақ бәрі де барамыз, давайте. Короче, бізде Ажар екеміз кетіп бара жатырмыз, и Ханзада бізде. Қазір Ханзадан бірін шақырып тастаймыз, одан кейін Ажар екеміз сразу мектептің ішіне кіріп сөйтетін боламыз. Біз қазір ертерек қайтып жатырмыз, сосын бізде бір туса болады. Көрсетем сіздерге, наурызға орай бізде күшті нәрсе болайын деп жатыр. Мен мектептен келдім, және де бүгін ертерек кішкене сұранып барған болатынбыз, сабақтан шығып. Себебі біз сыныппен күшті бір нәрсе ұйымдастырдық деп айтқан болатынмын. Және де ол 22 наурызға қарай наурыз мерекесі болады, және де соған сыныппен бір нәрсе ұйымдастырғымыз келген болатын. Наурыз мерекесін бір баланың үйіне, короче, жасайық деп жатырмыз. Қыздар барлығы ұлдар бөлініп алды заттарды. Ұлдар сол сатып алатын заттар алып келеді, ал біз болсақ жасап алып келетін боламыз. Вот, біз дайындап жатырмыз, мама дайындап қойған болатын мен келгенге дейін. Мына жақта осындайға қайнап жатыр, мына жақта жұмыртқа қайнап жатыр. Енді олар қайнап қойды, осыларды апаратын боламын. Мінекей достар, мен уже үйге келдім, қазір сіздерге көрсетін келіп тұр. Мінекей диплом екінші дәрежелі болдық, и Сұлтанбек Мерей. И бізге әпке өзіміздің сынып жетекшіміз рахмет ретінде осындай барын берді, сізге де көп көп рахмет. Достар, короче, бізде мама жұмысқа кетіп қалған болатын, ал Алия болса айтқан шығар сіздерге, сыныптармен наурыз білейді. Короче, соған кетіп қалды. Ал қазір екеуміз енді үйдеміз. Бізде еще бүгін жұма, сондықтан да үйді жинаймыз. Біз всегда генеральный уборканы, біз білмеймін, пятница жасайтын болып кеткенбіз. Бірақтан бұл жолы өзім ғана жасайтын шығармын. Біз қазір заттарды салып күтіп тұрмыз. Біз келдік үйге, короче, қазір заттар дайындай беретін боламыз. Столды көрсетіп жіберейін сіздерге. Привет, қайнар. Қазір стол осындай болып жатыр, бірақ таңдарды қоятын заттар бар. Пицца заказ етіп, үстіп күшті болып тұр негізі. Вот. Біздің дастархан. Привет! Біздің дастархан! Күшті оған, иә? Иә. Күшті, қараңыздар, қараңыздар. Керемет дастархан, короче. Апке наурыз көже қойып. Күшті оғып дастарханды көрсеттік. Қазір енді отыратын боламыз. Танысылды келіңіз. Ал енді дастарханымыз мол болсын, бақытты болайық. Бәрі... Алғашқы наурыз көжемізді ішіп, наурызға келдік. Асим! Мына жақта біз мына жақта тикток түсіріп отырмыз қыздар, ал мына жақта би билеп деп жатырмыз. Жабайлар қараңыздар. Қазір правда или действие ойнап жатырмыз. Бәрінші.
Оп! Так, мафия ойнап отырмыз. Ішіңге көрсетпеңдер қағаздан тығып тұрып отырмын. Все, біз қайтып отырмыз, нақтың бәрін жинастырып. Біз қайтып бара жатырмыз мына жақта. Бүкіл сыныппен, ол күйеулері машинамен кетіп қалды. Неге қайтып бара жатырмын? Күшті болды бүгінгі күн, өзіме қатты ұнады. Прям сыныптармен күшті отырдық, сыныптастармен бірге класспен. Қызық болды, қазір енді үйге кіретін боламын. Достар, бүгін 20-сы және де біз кеше сіздермен дұрыстап қоса салмадық. Блогты осы 2 күн бойы жүргізген болатынбыз. Барлығыңызға достар, сау болыңыздар. Осы видео ұнаса бізге подписация етіп, лайк қойып, жақсы комментарий жазып кетіңіздер. Блогты соңына дейін көргендеріңіз үшін рахмет. Және де біз енді сіздермен қоса саламыз. Сау болыңыздар. Всем пока.